Қыс мезгілінде балық аулағанда абай болыңыз. Осындай хабарламамен төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері насихаттау жұмыстарын бастап кетті. Айтуларынша өзен көлдердің бетін түзген мұз қабаты тым жұқа. Сондықтан адамдар асығыстық танытып, бұл мәлімдемеге немқұрайлы қарамауын ескертеді. Қазір Есіл өзенінің жағалауында күшейту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құтқарушы мамандар тәулік бойы өзен айналасын бақылауда ұстайды. Жалпы республика бойынша бізім азаматтық қорғау қызметкерлері және де жергілікті полиция қызметкерлерімен бірігіп су айдарындағы мұз қауіпсіздігі мәселесі бойынша жұмыстар жүргізіп жатыр. Бұл жер ең бастысы бұл үгіт насихат жұмысы, және екіншісі танымалы парақшалар және үгіт насихат қағаздары.